Қалайсыңдар? Здравствуйте. Үй іші сырты аман ба? Дома внутри, боковой. Нормально? Ауыл аймақ, көрші құлан, жиен, нағашы, құда, жекжат, немере, шөпшек, шөбере, бәрі аман есен? Айтшы ал. Аударамадым, өзің айта берші. Онда жағаласпай тұр. Ескі сарайда қалып кеткен перде. Енді қытада жүргенімізге биыл екінші жыл. Мен бір нәрсені байқадым, жігіттер. Барлық команда шығатта қайырлы кеш астана, көрермендер Тұрсынбегіге қалай істеп бастайды. Осы жерде бір маңызды абыройлы адамдармен амандасуды ұмытып кетеді. Мен сол адамдармен амандасуды жөн көрдім. Қайырлы кеш, құрметті әділ. Жай, қанан ал. Қазы. Тоқташ. Алқалары. Тоқташ. Оны көрсетпесең де түсінеді ғой бүкіл халық. Ей, әділ қазылардың бәрі отқандар қазақтар. Нағыз қазақ ет жемесе қазақ па? Еттің төресі қазы. Бүгін бізді де төрелік ететін қазы. Бүгін ойын шешетін қазылар. Біле білсең, қазылар өте мықты тұлға кісілер болған. Мысалға, күй атасы Құрман қазды. Орта жүз би, Қазыбек би. Мысалы қойса кейін жейміз. Одан кейін қазылардың арасына қосылған бір жас қазы отыр. Ғалым деген қазы. Сүрленбеген. Әлі. Әлі кептірілмеген. Ыстық сорпаға түспеген. Қазанға кірмеген. Мықты-мықты үлкен легенді беш бармақтарды көрмеген. Күнге қақта алмаған. Болды, қойш. Тоқтайын демейсің ғой. Мұна команд толық емес сияқты. Толық емес е. База жоқ, махаббаттарың май деген. Май деген. Кемият жүрек дайынды бадыр. Айта бер. Май деген менікі. Май өзіңкі. Сен майың ішіңе керек емес. Жоқ, Қуатжан түсінбедің. Май деген ағылшынша менікі. Өздерің майларың өздеріңе. Маған май керек емес. Артылып баратса мына екеуіне беріңдер. Әрең тұрған мына екеуі. Болды, қойындыр. Қақта жүрсіндер. Тазыланбаған шек қарын құсып. Мына екеуіміз жаңадан мега ашылды ғой мынерде. Мега бардық. Институтта лифтке кіріп жоғары көтеріліп баратқан кезде лифт бұзылып қалса бола ма? Қалдық сол жерде бұзылып. Қашан айтамын мен сендерге лифтке екеуің бірге кірмеңдер деп. Тип бежекпен көтеріле салмайсыңдар ма? Үшінші этажға екі жылдан кейін жетесің ғой мына мен кәдімгі. Болды, аман есен келіңдер ғой деді. Болды. Бір тағы бір кішкене бірдеңе жетіспейді мына жерге. Жігіттер қалайсыңдар, айтыңдар. Жаңа келе жатсам қыздар қалайсыңдар десем құрше қортық та қояды. Бағдат, түсінбедің, не дейсің? Жаңа қыздарды айтамын да қортық деп жаман айтты ғой деймін де саған. Бағдат, сен менен саляқ ұзын болып маған әңгіме айтпақшың ба сен? Саляқ ұзын демей қойшы, сенің қасыңда жирафпын ғой мен. Жираф? Сен маған битсең де жете алмайсың ғой, білесің ба? Битшіган. Көрдің бе, сен айтты олар. Қойыңдаршы. Екеуің 03-05 бакалар шықсып. Қайықта жүрсіндер. Таппады ғаналарды. Жоқ олар. Өзің жоқсың. Міне екеуі сендерден бұрын келді.
кеп қойыпты ғой енді, кеп қойса енді бастамаймыз. Е, болды енді, әңгіме айта бермей, мына басқа бір командалар ұқсап, әйтеуір бір әндет бастайықшы басын. Кеттік, ән айтайық. Я люблю тебя до слез деген ән бір. Ей, есің дұрыс па сенің? Жұрттар қазақша үйрене алмай жүр. Түсіріп атқан ұлттық арна. Орысша болмайды, қазақша айту керек. Қуатжан, я люблю тебя до слез, без ума люблю. Қалай айтасың қазақша? Кәдімгідей, мен сені сүйем шыңғырып жылағанша. Мен сені сүйем тентек боп қалғанша. Рахмет. Олай болса, оңтүстік қазақстан облысы, қазатомпром сауран, 10-шы аймақ, жалғастырамыз. Достар, көрейік, мина іздеп жүрген екі сапер. Ура, мына жерде отыр. Кет, қара жақ. Көреміз автобуста, яғни қоғамдық көлікте. Көке, келесі аялдамадан түсем мен. Е, түсетін бұзын айқаламай түсеміз. Көке, келесі аялдамадан түсем дейм. Кім бұл? Лақтырып жүресі жаң. Көке! Ой, кеке жүрес байқамын. Сөз соңында. Ән әлемге Шәмшідей дарын берген оңтүстік, Бауыржандай батырға білім берген оңтүстік, Саттарханов Бекзаттай дарасы туған оңтүстік, шырайланған Шымкенттей қаласы болған оңтүстік, ғажайып біздің оңтүстік. Сіздермен бірге болған оңтүстік қазақстан облысы, қазатомпром сауран, 10-шы аймақ. Рахмет. Бізде жалғастыратын 13-ші аймақ, Шымкент, қарсы алыңыздар. Давай поженимся. Қайырлы кеш, біздің телекөрермендер және де біздің бағдарламамыздың тұрақты көрермендері. Сіздермен бірге сіздердің сүйікті бағдарламаларыңыз Давай поженимся, яғни қане үйленейік. Бүгін бізде қонақта Қуатжан Базарбаев, Шымкент қаласы күйеу жігіт. Қарсы алыңыздар. Давай поженимся. Ауылдың баласы ұқсамай, сәл білдіртпей, әдемі болып отыр. Е? Болды, болды. Анау, жабайылығын білім ондай болмасын, бұяқта эфир жүріп атыр, жаңа ана Лариса әпше айтқан. Субординация сақта. Әй, субординация деген не ол? Су үші ұтсай. Е, болды. Бәрекелді, қош келдің, Қуатжан. Лариса әпше. Досыңызбен таныс болсақ, есіміңіз? Бағдат болады есім. Бағдат. Менің де атым Лариса, қуаныштымын. Енді Лариса әпше. Бір қатын керек болды. Кішкене, мәдениеттілік сақтап. Тікелей түсірілім болып жатыр, мәдениетті сақтайық. Жоқ, түсірілім бола берсін, оны тоқтатып қойын деп жатқан жоқпын ғой. Нау, қатын болатын қыз керек маған. Келінші, қалыңдық деп. Әрине, бүгін бізде саған бір емес екі бірдей қалыңдық бар. Екеу? Иә, әрине. Ек, сен айтасың, маған ешкім сынбайды саған деп, көрдің ба? Екеу маған таласады қазір кеп. Е, досым, уайымдама. Әдемісін өзім таңдап берем. Сіз сен таңдап беретінімді уайымдап отырмын мен. Жігіттер. Сен әжен маған үйіп отыра берші, тыныш, қасында, е? Е, болды. Анау мынау дегенде әне қылды, болды. Ендеше бізде уақыт аз, алғашқы үміткерге кезек берейік, экранға назар аударыңыздар. Сейдалиева Мағрипа, жасы 37-де. Оңтүстік Қазақстан облысы, Ақсукент елді мекені, Бескепе ауылының тұрғыны. Қызметі вулканизацияда, яғни желімде орталығында жұмыс істейді. Сүйікті ісі мұз айдында коньки тепкенді ұнатады. Некеде үш рет сәтсіздікке ұшыраған. Қуатжанмен сәтті неке құруды жоспарлайды. Мына екінші керек емес ау. Осын... Әдемі сияқты, иә? Иә, Лариса әпше, осын аламау. Қуатжан, кішкене сабыр сақта, одан кейін де бір үміткеріміз бар. Сен алғашқы үміткерді қарсы ал одан да тұрып. А, не, не. Yeah.
Ассалаумалейкум. Қалайсыз, көке? Мағрипаның әкесі болдыңыз ғой, Жоқ, мен ғой қалымдық, Осын әзіл ғой жігіттер жас көрім. Отырайық, бақыты болайық келіңдер. Қуатжан. Мынау ма? Алғашқы үміткер қалыңдық осы. Мына қалыңдық, действительно қалың екен. Айтсаңшы. Кішкене субординация. Вообще мен суық іш. Назар, судан алып отырыңыз. Бәрекелді. Досыңыз қандай сыпайы екен, керемет. Мағрипажан, айналайын, некеде үш рет сәтсіздікке ұшырапсың. Не жағдай? Енді Лариса әпке, үш мәрте ойладым, бақсы қоны деп. Болмады, үшеуі де бір, мен бағындырамады бар ғой. Маған бағындыратын еркек керек. Не қылды? Мінезі шатақ бет, ұрды ма? Жоқ, ұрмады. Маған ұрғанын қалады мен. Төркініме кетіп қалып, арқамдан келіп, жалынып маған қадым. Сол нәрсені қаладым ғой, ұрамады мен. Мұнан қалай ұрасын? Добалдай қып. Мұнаны кәдімде қалан сыртына трассаға шығарып, қаттай кеп қамазбен қағып бағындырмасаң. Мағрипажан, айналайын, егер сені ұнатып жатса, бағдарламаның соңында бөлменің есігін ашады, саған келеді, күт. Бірінші бөлме, күтем. Күтпе. Вообще күтпе мен. Охрана. Анан есігін құлтап, шынжырлап, бір тақтаймен бетінен қағып тасыңдыр. Вообще шығамайтындай болсын жанау. Лариса вообще, мен маған ондай қыздар керек емес. Немене білені, 10 бала туған батырына ұқсап. Маған кукла қыздар керек, кукла кәдім. Енді әдейі сармайдай сақтап қойдың ғой соңына. Кукла қыз ба? Ендеше келесі үміткерге назар аударамыз. Асанова Альфия. Жасы 31-де. Тұрмыс құрмаған. Кезінде бір рет алданып қалған. Кафеде аспаз болып қызмет жасайды. Сүйікті ісі кітап оқу. Қуатжанмен бақытты ғұмыр кешіп, батыр ана атанғысы келеді. Ордаға шығайын? Ордаға шығасың, қарсы аласың әрі? Әрине. Сәлеметсіз бе? Лариса әпше. Анаха. Эфир тоқтатыңыз. Неге? Кішкентай бала жоғалып кетті дейтін көрермендердің арасынан. Әй! Тәке! Жіберші! Мына сіз кеміз бе? Жіберші, не істеп атсын? Әй! Қалыңдық қойыл, Қуатжан. Қалыңдық. Келе ғой, Альфия отыра ғой. Жұқалық сияқты ғой мынау. Енді айып етпейсің, сені жас қыз, кішкентай қыз деп енді комплимент ретінде қабылдай, Жалпы бір рет алданыпсың. Не жағдай? Жыламаш, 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 жаман кәрі көріп кетеді екенсің, жыласын. Жоқ. Алданғамын, алданғамын. 2 жыл бұрын бір жігітпен кафеде кездесіп, ішіп жеп отырдық қой, сөйтіп қаз келем деп шығып, соғы кеме, шотқа 28 теңге өзім төледім. Солай алданған ба? Алданған деген бір басқаша алданып қаған ба десем? Бір крупный бір 2 миллион, 3 миллион теңгеге бір алдап кеттім ба десем, денсау болсын, Альфия, 28 мың теңгеге қағы кетпей адыр. Болды, жылама. Бір нәрсе қыламыз. Не, сюрприз. Бетші, субординацияны. Судан жоғы қарыңыз. Рахмет. Мынау... Беспокойт дедет сәл. Суыңызды ішіп, тосын сый. Менде тосын сый бар, ән. Құрысын әпше мұнау. Ма, менің іздеген бұлар емес негіз. Немене бәлем мұналар әпше біреуі шықты кетті бұл, біреуі бітті. Бір ортаңшы жоқ па мен бой бір нормальны средний келетін бой. Енді екі қыз, осы екі қызды енді таңдайсың біреуін.
амал жоқ енді. Жалпы қай есікті таңдайсың? Даланың есігі қайықты. Даланың есігі несі? Даланың есігі мұна жақты, кірген жағында. Ауылға барып, үй жақтан таппасам мен болмайтын. О, даланың есігін таңдай мен. Давай бар жәнемсе. Все тогда изменится. Сделай предложение. Жалпы өмірде жалғыз жүру өте қиын. Жалғыздықтан Құдай сақтасын. Өмірде жар таңдаудан ешқашанда жаңылмаңыздар. Сіздермен болған 13-ші аймақ. Рахмет.